Қызылордада жүргізуші тәртіп сақшысына қарсылық танытып қашып кетпек болған. Полиция басқармасының мәліметінше патрульдік полиция батальонының инспекторы Лада Гранта көлігін жол ережесін бұзғаны үшін тоқтатқан. Құжаттарды тексеру кезінде жүргізуші полиция қызметкерін көлікпен қағып қашып кетуге тырысты, алайда сатылып кете алмады. Қазір ол уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Елорданың 23 жастағы тұрғыны үйінде галлюциногенді саңырауқұлақтар өсірген. Полиция қызметкерлері құрамында псилоцибин есірткісі бар 900 граммнан астам өсімдіктерді тәркіледі. Бұдан шамамен бір реттік 5000 доза шығады екен. Сонымен қатар үйден саңырауқұлақ споралар мен минералды тыңайтқыштар, электронды таразы, пластикалық контейнерлер табылды. Медициналық сараптама көрсеткендей плантация иесі ұсталған кезде есірткіге елеген күйде болған. Ол 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тұрғын үйдің төбесінде қауіпті акробатикалық трюк орындады. Әуесқой түсірілім әлеуметтік желіде таралып кетті. Жергілікті ювеналды полиция қызметі балақайға қатысты жеке мәліметтерді анықтады. Трюк жасаған және оны видеоға түсірген 5-ші сынып оқушылары болып шықты. Заңнамаға сәйкес жасөспірімнің ата-анасына әкімшілік хаттама толтырылды. Материалдар кәмелетке толмағандардың құқығын қорғау жөніндегі комиссияға жіберіледі.